Биыл 9 айда Қазақ экспорт сақтандыру компаниясы шетелге өңделген тауар экспорттайтын 69 кәсіпорынға қолдау көрсетті. Көмектің жалпы сомасы 105 миллиард теңгеден асады. Осы арқылы Бәйтерек холдингіне кіретін ұлттық компания отандық кәсіпкерлерге қаржылық сақтандыру және қаржылық емес қолдау көрсеткеледі. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Қазақ экспорт сақтандыру компаниясынан қолдау алып, ісін өрге домалатып отырған кәсіпорындардың бірі Алматыдағы кабелді құбыр шығаратын мына зауыт. Өндірілген өнімнің 70%-ын Германия, Ұлыбритания, Франция, Украина, Нигерия және ТМД елдеріне экспорттайды. Биыл 9 айда 2 миллион доллардың өнімін экспорттады. Шет елдермен сауда жасауда Қазақ экспорттың көмегі көп болғанын айтады. Проконсультировали. Шетелдік сатып алушылар мен келіссөздер кезінде кеңес беріп, құжаттарды рәсімдеуге бастан-аяқ көмектесті. Бұл өзге нарыққа енді шығып жатқан экспортерлар үшін үлкен қолдау. Кәсіпорындар көбіне тауарды жеткізу, алдын ала төлем жасау кезінде айналымдағы қаржысы жетпей қиналады. Қазақ экспорттың бағдарламалары осыны оңтайландыруға арналған. Қазақ экспорттың қоржынында шағын және орта бизнесті мемлекеттік қолдаудың 17 түрлі бағыты бар. Былтыр компания 92 экспорттаушыға 134,6 миллиард теңге көлемінде қабылданған сақтандыру сомасына кепіл ретінде қолдау көрсетті. Халықаралық нарықтарға шығуды көздеп отырған шикізаттык емес тауарлар өндіретін кез келген кәсіпорын пайдалана алады. Өз бизнесін жағымсыз тәуекелдерден қорғай алады. Биылғы жылы үкімет Қазақ экспортқа экспортты қолдау бойынша 10 жылдық 100 миллиард 200 миллион теңге сомасына мемлекеттік кепілдік берді. Айта кетейік, экспорттаушыларды қолдау Бәйтерек холдингіне еншілес Қазақстан Даму банкі Даму кәсіпкерлікті қолдау қорының желісі бойынша да жүзеге асырылады. Талғатбек Абдықожа, Наурыз Базаров, Хабар 24.